Бүгін Медеу аудандық бақытты отбасы орталығында аз қамтылған отбасынан шыққан балаларға мектепке қажетті құрал-жабдықтар үлестірілді. Жыл сайынғы мектепке жол республикалық қайырымдылық акциясы аясында ұйымдастырылған бұл игі шара орталықта биыл 5-ші рет өтіп жатыр. Осы жылдың өзінде Медеу ауданының көп балалы және аз қамтылған 80 отбасына мектеп алды даярлық көмек көрсетілген. Демеушілік көрсеткен Нұр Отан партиясының мүшесі Расул Ахметов барша кәсіпкерлерді игі шараға қатысуға шақырып, білім саласын қолдаудың маңызын атап өтті. Я хотел бы сказать, что мұндай игі шараларды өткізу, атсалысу сәнге айналуы тиіс деп ойлаймын. Әр отбасында, әр мекемеде білім бірінші орында болу керек. Себебі балалардың сапалы білім алуын ел ертеңі үшін маңызы зор. Біз келер ұрпаққа қамқорлық танытқанда ғана сауатты, бәсекеге қабілетті азаматтар мен азаматшалар қалыптасады. Мектепке сақадай сай болған ата-аналар жомарт жандарға алғысын жаудырып жатыр. Аналар оқу жылы алдында өздеріне артылған зор жүкті сезінеді. Олар оқушыға психологиялық тұрғыда қолдау көрсету үшін өз араларында челлендж ұйымдастырыпты. Оның соңы жылдың аяғына дейін ана мен баланы қолдау марафонына ұласпақ. Психологиялық жақтан жылды жақсы көңіл күймен бастап, жылдың аяғына дейін балаларымыз жақсы көрсеткішпен аяқтау үшін біз аналар психологиялық жақтан дайын болуымыз керек. Оның үшін біз қазір Медеу ауданы бақытты отбасы бірігіп челлендж ұйымдастырып жатырмыз. Оның ары қарай жалғасы марафон болып жалғасады. Жылдың аяғына дейін ана мен баланы қолдау марафоны.